Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен дайындалуы өте оңай, жұмсақ, дәмі тіл үйіретін карамельный пирог дайындаймыз. Қажетті заттардың барлығын видеоның астына жазып кетемін, сіздер де жасап көріңіздер. Қамырын жасау үшін сары майды ыдысқа салып, оның үстіне қант саламыз, жақсылап араластырамыз. Алдын ала ұнымызға қопсытқышты салып араластырып аламыз. Ұнымызды електен өткізе отырып, осылай салмамызға саламыз. Міндетті түрде електен өтуі қажет, сонда біздің пирогымыз жақсы көтерілетін болады. Енді барлығын араластырып аламыз. Бір жұмыртқа қосып, қамыр илейміз. Бізде песочный тесто шығады. Қолымызбен жақсылап илеп, целлофанға салып, тоңазытқышқа салып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін ыдысымызға вареная сгущенка саламыз, жұмыртқа және қаймақ саламыз. Қаймақтың орнын 33% сливкимен алмастырсаңыздар да болады. Енді миксермен жақсылап араластырамыз. Вареная сгущенканың ең сапалы дәмді түрін таңдап алыңыздар, сонда сіздің пирогтарыңыз да соған қарай дәмді шығады. Міне салмамыз дайын, енді тоңазытқыштан қамырымызды алып жаямыз. Видеодағыдай жайып алып формамызға саламыз. Енді салмасын саламыз. Пирогымыз осылай шықты. Енді пешті алдын ала қыздырып, 180 градусқа 30-35 минутқа саламыз. Енді үстіне әдемілік ретінде крем жасаймыз. Ол үшін ыдысымызға творожный сыр, сливки және қант ұнтағын саламыз. Миксермен жақсылап араластырамыз. Крем қоюлануы қажет. Крем осылай қоюланды. Енді насадкаларымызды алып, пирогты әсемдеп шығамыз. Пирогымыз дайын, жұмсақ, ерекше дәмді шығады. Сіздер де жасап көріңіздер.